Кеш жакшы болсун республика, үйүңүзгө тынчылык, баалуу телекараушулар. Өнөр эми биз деп аталады бүгүнкү телеберүүбүз. Эми бүгүн биз студияга конокко чакырдык республикабыздын Ногай муниципалдык районунун Адил Калкалоонун маданият үйүнүн Ак Белек деп аталган вокал хореографиялык ансамблинин жетекчиси Жылдыз Альбертовна Дышековада. Эми сосо ансамблдин яз катнашуучулары Милана Джазовада, эми Малик Мамбетовада. Хош келиңиз. Эң алдыман сизден сурамас жөтанам. Өзүңүз туган аулуңуз, жүртүңүз акында айтсаңыз экен. Мен тууганман Адил Халк аулунда. Сонда школга барганман. Танцевальный кружогумуз бар эле бизде сонда. И Черкесктин келетанын окутуучусу Ирина Анатольевна. Мен ойнома бек сүйөтан эдим. Школда уроклар кутулса, тез-тезден үйгө барып кийинип, шешинип баратан эм шоуп, со ойнарды ойномага. Со заманда бек сүйдүм да со ойнарды и школ кутулган заманда со хореография деген неге мен түстүм. Со хореографияда кутулган заманда 2015 жылда мен ауылга келген заманда биздин клубтун икона Урачиева Зайрат Абдулкеримовна макулук каратты и айтты, бизде орун бар, өзүбүз аулубуз адем болсо экен аулду көтөрмөө керек. И менде ыраазылыгымды бердим деп и башладык. Жылдыз Альбертовна, эми сурама сүйөт анам, мына сиздин жаркыраган саулелүү жүзүңүздү, жаркыраган көзүңүздү көрүнүп турат. Сиз кичкийден алып, шийталынан алып бийүү менен өнөр менен айкасып өскөнүңүз. Сонун кандай айтсаңыз экен? Ойномага бек кичкилей сүйгөмүн. Биздин школда көп кружоктор болгон заманда сонун ичинде бек оюндар сүйөт анам. Пешинде школдан келсем, пешинде киртленерде музыкада салып айда ойнойман, айда ойнойман, айда ойнойман. Абайымга айтаман, ижистрыма киремен дементе, өзүм пешинде киртленемен. Со ойнойман белардын алдында. Абайым кирет да айтат: «Уай, Жылдыз, ижистрасындай көремен, а сен айтып ойноп турат экенсиң», деп мага күлөт со заманда. А сен ойлонгон эң эле со замандарда? Мен икон болуп өссөм, мектепти бүтүрсөм, окуу отанымды бүтүрсөм, алдыда ансамблди жетекчилермин деп. О заманда, бала заманда энте ойлонгоюм. А мына 5-нчи класстан бертле барып баслаган заманда, мына окутуушумда айткан заманда, саа сол направлениеме бармак керек хореографияны деген заманда уже ойлондум. 2002 жылда Жаважоонда Саули деп аталган вокальный хореографический ансамблимиз и 2015 жылда Ак Белектен неге биз коштук названиесине. Атын түрлөндүргөсүз. Түрлөндүк названиесине. Балдарды жыйдык, басладык, оюндар салып, Тогорек, Узун, орус оюндарда сонтип балдар жыйылды, выступать этпей конкурсларга чыгып басладык. Кисловодск, Есентуки, өзүбүз городубузга Черкесске келе таанедик. Сонтип балдарды жүрөктөрү көтөрүлүп, биринчи, экинчи орундарды алып басладык. Энди мына айтып атса, сен мына өзүң өнөршүлүккө кайтып келдиң да. Неше жасында бала едің, сен өнерлік ақынды ойланғанда? Мен 5-ші класта заманда келдім танцевальныйға. Сол заманда мен прям, білмеймін аңдар, бек сүйдім. Вот, сүйдім де и ойландым. Науман сау яшамды, наверное, түзетік бормын сол затқа деп. И сөйтіп басладық та. И школды құтылған заманда сол иконымыз бізім окутушум мага айтады, орус Ирина Анатольевна, сенде көремен сүйүнүп келет анга и дар бар деп айткан да и ана айтат, и мага айтат: «Мен сага неетемен?» Сенемен дейт. Сенемен. Барып сол окууга түз хореографияга и өзүнө оңго кел деди. И мен да сонтип эттим. Ашы үшүнөткесин, башала ауылды көтөрмөө керек. Энди айтып болсоң экен, мына Ак Белек ансамблинде
Қайдай репертуар барды? Сен айтып оздың түрлі мүлеттілердің бейулерін бейіміз деп, соларды бір толысын шайтып озда бізге. Қайдай мүлеттілердің ярқын бейулерін бейісізді? Ноғай ойынлар біз басына саламыз. И өзіміз республикамызда 5 мүлет несін Шеркеш, Абаза, Қараша и Орыслар ойын. Соны ен алдыға саламыз. И Дагестан беттенде бірекі мүлеттілерін соғы. Аварский и Лезгинден мүлеттілерін ойынларын саламыз. Ну, балаларын өзіне ноғай ойынлар қарайды. Еріклер көтіріліп, өзін халқының өзінің мүлеттін көтірік боладылар балалар. Машалла. Абын айтып осын кен ноғай ойынлар ақында айтқан заманда. Қайдай белгілі ойынларды ойнайдылар бұғынды балаларын? Төгірек, өзін, көшемеке сорды. Балалар сүйіп келе бор, әлбетті дия ансамбілге? Бек сүйініп келеділер. Меден алдын келеріп, отырып, сақылып тұрадылар. Үйретулеріңіз күнде де болама? Яры емада бір күн, ек күн ме? Емада үш күн болады. Сол үш күн ішінде эксер саат біз занимация етеміз. Енді мұны сұрама сүйет анам, мұны сенімін кеген бұрару яс адемлер. Мұны сосы балалар ақында айтсаң ке, мұны Милана Джазова. Милана Джазова келеді 2 ел, бек сүйініп, бек ару бала сүйдім мұны, ярасық тұмашала. Балаларым салайымда сүйемен, и мұны өз айтсын. Милана, сенен сұрама сүйет анам сол, сен қайзан мұн келіп басадың Ақбілек ансамбіліне? Мен бек сүйемен ойнамаға. Біз көп ерлерде ойнағамыз. Мен екі ел барамын ойнамаға. Бізде бек ару хореограф Юлдыз Альбертовна. Біз оны бек сүйеміз. Юлдыз Альбертовна бек ару үйретеді ойнамаға. Менің ансамбіл бек ару. Мен сүйеніп барамын. Әперім, машалла, икон өктемлікті тудырады әлбетті Юлдыз. Мені сосы Миланадың айтқанында етіп, сосы балалардың ымтылысылықларын, шаласқылықларын айтқан сөзінде де сеземіз. Машалла. Енді мені айтып осаң ке, мені яныңдағы яс балақында. Ол қай заман келіп басылады, мені ансамбілге, оған бию ұсталыға қында айтсаң ке? Менде ансамбілді қызлар еді. Яслар яңы келіп басыланар Найылдан бертілі. Озатқа Валерий Сеперович Казаков бек ярдам етті. Ясларды жимаға қадеққиын сөйлігі заманда. Мне Казаков Валерий Сеперович өзінің внуклары келеді, сонаға себеп нарды қосылып келділер. И вот февраль айынан бертілі келеділер. Енді мені Маликтің ұсталығы ақында енді білмей сүйеміз. Мені оның шалыс қырлығы барым, сақнада өзінің қайт көрсетеді? Сақнада өзінің бекар көрсетеді, о ойнамада сүйеді, ерламада сүйеді, бек аруясымыз бізің. Ашенді Маликтен сөрек. Малик, сен неше есіндіңді Ақбілек ансамбілге келіп басылан заманда, қайдай бейулерді бейіп үйрендің сен мінді? Бүгін шығайта мен Еко Халка бақ бас фаман танцыға. Первый учителі менде Нина Сикалиева. Потом Айлі Халка бақ басвадым. Сонда да бек ярайды онема. Дүня ойынлар онаймыз. Ну, көп зат. Мені айтсаң кен, сен бейуден де басқа ерламада ұсталығың барды бескеміз. Сен халық сарынларын ерлайсы ма? Естірме болас ма бізім телеқараушыларға бір-екі сарынларыңды? Суяған бойыман, яя ұйығым келеді. Сүйесін ме, сүймейсін ме, соны білгім келеді, соны білгім келеді. Аяғымда ақпапыш, ақтасларға баспайман, сенді бірек дұрақларға, мен басымды қоспайман, мен басымды қоспайман. 8-8-2-0, золотые номера, номера не завлекают, завлекают номера, завлекают номера. Аперім Малик, сау бол машалла, сен өнерлігіңді келіктегісі ярқын болған сағынаман. Саз культурасының да басқа, тербейлі ол бойынша бардыратан құлығыңыз ақында айтсаңыз әкен? Мене біз репетициямызды құтылысақ, балаларды мен ивермеймін, біз жиыламызда и
мен үйретемен орға өзің қат үйреспе керекті сценада, асан кадысламаға күліп, соз атларды балаларға ярдам етіп үйренем. Адет елді намысты үйретіп де, тәрбия ғынанды. Елдіңіз Альбертовна, енді сұрама сүйетіңім, алдыда сізде қайдай борышылар барды бүгінгі ансамбльді? Борышылар қайдай бар. Біз міне 2019 жылда коллективімізге звание алдық образцовый. Бірінші босамақ деп саналады, звание образцовый деп. И онадан соң барады екінші народный деген звание. Со народный званиеда амаға бек сақлайман шалсам, со народный деген званиеда амаға шалсамыз. И о званияда аляқшын он яңғы ойын сама керек. И екі сәтке концертный программат көрсіпе керек. Сөйлес ұзатқа азарленеміз. Машалла. А мне Ақбілек ансамбльдің өзін яратушылық, өнершілік концертлері, кешіліклері боладылар ма? Болады ауылда, бізде жиылады. Адамдар бек сүйініп келеділер ауылымызда, сонда бек аруп ансамбль барды, баларын, онитан, сынады көріп сүйінеділер. Аперім, аперім, бек аруп. Бек қуандырдың. Елдіз Альбертовна, енді тағы да сұрама сүйетаным. Міне көп болмай Қарашай Шекеш Республикасы бойынша маданият тармағында Ноғай районының маданият орталығы еңде игі бірінші орынға тиісілі болған республикамызда. Сүйткен заманда міне РЦНК-дың басшысы Артем Разинді сізді сауғалады. Міне со амалама қандай айтсаңыз екен, қайда етімістерге еттіңізді? Яңыларда міне фестиваль болған Зори Кавказа. Сонда районнан біз өзіміз коллективінді, ансамблінді әкеттім Ақбілекті. Біз онда ел сайын табарамыз районнан. И нәгереде балалар бек сүйініп, ару ойынды көрсетіп. Со заманда Артем Александрович бізді награждат етті. Елдіз Альбертовна, айтсаңыз екен, енді мені алдыңызда тұратан бірінші орында қайдай борышылар? Сізде киімдер яғынан қайдай сұралар барды? Кімдер ярдам етеді сізге өнершілікті алдыға алып бармаға? Бізде сол біздің клубтың икомымыз Зайрат Абдулкеримовна Уракчиева бізге өзі спонсорлар табады. Сол спонсорлар тапқан заманда біз киім дизайнын придумывать етеміз де, өзіміз барып материалды несін алып тіктіреміз. Ярдам етеді бізге біздің ауылда Анапиев Назир, Зитлеужев Эдуард и көп адамдар тамақ етеді сау болсынлар. Машалла, машалла, берім. Ару игілікке қайтсын, олардың да еткен ярдамлары сау болсынлар. Не десе, мынау ортағыз, ол халықтың өнершілігін, адабиятын, маниятын, саниятын өрлендіруге қосым деп санаймын мен. Сен де сау бол, ене сөйтіп Ноғай маданиятын, ем саниятын үрлендіруку, өстіруку, икон үлесіңді кіргісті таныңа. Ен сұрама сүйетаным, міне Ақбілек ансамбліне бүгінгі күнде неше бала келеді саулайы? 30 бала қайуы келеді. Қызлар бізде көлем, 10 яс. Аулар бәрі сізді Шаваз ауылынан ма, еді Тоғырек ауылардан да келеділер ме? Тоғырек ауылардан да келеді. Міне біздің поселок Еркін шаһардан. Еркін халық ауылынан келеді, өзімізкілер, жау-жауының балалары. Амыне ата-аналар қайт қарайды сіздің бардыратан құлығыңызға? Сүйініп, сүйініп қарап. Біз фестивальларға, конкурсқа шығы атырсақ, памат етіп, бізмен бірге барып, киіндіріп, шешіндіріп, шашыларын түзетіп, сонды ярдам етеділер. Транспорт яғынан сұрауыңыз қайдай әлде шешіледі сіздің? Өз транспортыңыз бар ма? Бір екі конкурсқа фестивальдерге бар ма дегендей? Озатқа біздің главамыз Артур Джелебиев помогать етеді. Оны біз письмо жазсақ, ол бізге транспорт помогать. Ну, транспорт алып береді. Ярдам етеді. Ярдам етеді главамыз біздің Шаважан. Енді міне айтсаңыз екен, сіздің яшауыңызда қайдай орынды тұтады бүгінгі күнде өнерлік? Ол бірінші орынды менде алады. Бірінші, и мені сауы өзім яшауымды сонзатқа берік бұрман.
Йолдыз, өзің айтсаң кен, сен біреуге яшауды ұстама марат әтесі ме? Мен оқуға түскен заманда бізім оқытушымыз Елена Владимировна Багаева болған. Бек егіт піше болған хореографиядың өзі Питер городта оқып құтылған. Міне сонаға қарап, сона құсам келетін еді бек. Қади өне қысқайы қойды. Құлығын бек әру білетін, әру аңлатып білетін, қорыстып, сона құсам келеді. Енді айтсаң кен, міне Ақбілек ансамблі бұңы күнді неше заттың конкурстардың қатынасушысы болғанды? Міндеп айтқанда бір 30-да озғамыз, 30-да. 30-дан артық түрліп фестивалерді, конкурсларда қатынасқасысы ма? Қатынасқамыз. Конкурсларда, фестивалерда да, көпьерде болғамыз біз. Енді міне сұрама сүйетаным, яшауда еткен сайлауыңызға, бақтыңызға разысыз ба? Бек разымын. Мен 2015 жылда құлыққа келдім. Уже 9 жыл мен құлық өтетін. Оның арасында мен әйелімді тұздым. Соны құлығымды айырмаймын. Бір шегеде қарыстырмаймын. Құлық маған әпермейді. Әйел мен құлықты бірге бардырмаға еңіл ме? Еңіл деп айта алмас бұл. Екі кішкі бала. Но табамын заман. Кенеме өзінде де заман тауып, заман тауып, өнершілікті бардырасын. Бардырамын. Машалла. Енді сұрама сүйетаным, алдыда өзіңнің қайда мұратларың бар? Со Шавардан ауылында бір икон айтарылған ансамбль болса екен деп ойланамын. Сағынаман созатты. Сау бол. Келіңіз, әшенді сыйлы телеқараушылар, Ақбілек ансамблінің сахнада ярастық құйынды бейімдерімен де танысайығыңыз.
Юлдуз Альбертовна, бек ару, элбетте, икон, юректі қуанышқа толтырады. Сахнада сіздің мұна кішкені кей балақайларыңыздың құйынлы биулері. Алдыда сізге сосы үнершілік елуңызды тек йоғары етімізлерді сағынамын. Ент-ентте сосы студияда біз сізді шақырып, ентте қошыларымыз, телеқараушыларға яңылықларыңыз ақында хабарларымыз деп сенемін. Сау болыңыз, біздің студияға бүгін келіп, ашық етіп, эмтолу кепті телеқараушыларға өз әрекетіңіз ақында хабарлағаныңызға. Мен сізге яшауда көп йоғары етімізлерді йораймын. Амен болса, сыйлы телеқараушылар, сіздің есіңізге яны бір кере салып озайым. Бүгін біздің студияда қонақты болды Ноғай муниципал районының Әділ Қалқалының мәдениет үйінің Ақбілек вокал-хореографиялық ансамблі художестволық жетекшісі Юлдуз Альбертовна Дышекова, сосы ансамблдің жас қатысушылары Милана Джазова, Малик Мамбетов. Бүгін мен сізбен тағы да бір емеге амалласамын. Яқшылықпен қалыңыз.